5-ci jolduzuna baylanıştan tağınızı birden kabarda bastayınız. Ekbe salgan yer adam körüp jatırım, kebinge orap tastapdı. Bint sekildi körünüp atırdı, bintpen orağan siyaqtı. Jäne de jası bir 40-50'dün arasında ma sonday. Jäne ekpen alğan soñ табанынан бастап, мына кеуде сүйекке дейін қап-қара болып кетіпті. Сосын мына кеуде бастағы ақ тұтасы ажырап түседі екен тәннен. Сосын жаңағы дене қарайып қалады ғой, сонда қара денеден көк және жасыл бір үлкен тамшылар бөлініп шығады. Сосын ер адам көрсетіп отыр, алдында кішкентай бала кетіп баратыр. Содан екеуі тұрған жаңағы жер шеңбер сияқты көрсетті, шеңбердің ішінде қызыл түсті болып кетеді екен. Сол шеңбердің ішінде тұр екен екеуі. Сосындай көрініс көрсетті. Мына сол мына дененің қарайуы, мына қамшыда да қарасаң, мына көкпе ауылдары мен келген өткенім ғой, қамшылаған кезде көкпе ауылдан бүкіл дененің бәрі қарайып кететін, қап-қара болып кетеді. Мен осыны көрдім, бір әйел осыны өтті. Бірақ керінші артынша сол бір айдың ішінде ана өкпенің дақ бәрі кетіп қалды. Ана дене де мен бүкіл денемен байланысып болатынмын өкпені. Ана тыныс қой енді қанша дегенмен. Енді осы мына көк қазір біреудің денесін ұстасаң қарайды ғой. Осының бәрі айналып келгенде біздің теріс сөзімізбен байланысты екен де ана түсем. Мен бұны енді қандай не қылдым? Мына осы атаудың жөнінде мына көбінесе өлген адамдарға мен өзім ғасырын сонарды зерттеп жүрдім. Туысқандарым бар, жақындарым бар, таныстарым бар. Бұдан бір енді бір әжеміз болды да, ол кісі енді бір керемет сондай мінезіне алыпты, бірақ арасында ана немерелерін ашуланғанда деңінде бір келеңсіз сөздер айтып қоятын еді бір жамансыз сондай бір қарқ сияқты айтып қоятын. Сонан сол кісі қайтып қалған кезде мен сұрадым, кіріп шығайыншы дедім да, кіріп шығайыншы деп қоштасып шығайын деп сөйтіп қарадым да, енді әдейі қарадым. Сонда енді әйел адам ғой, бірақ бәрі ашық қолы ана дейін көріп жатыр, енді шандайтыны жоқ. Ана аузында, аузында айналасында қышандай көгерген дақтар бар екен да. Сонда түсіндім, бұнда сонда ана біздің сол теріс сөзіміз көгерген дақ, мына өкпе ауруының өзі қазақ тілін дұрыс сөйлей алмайтын адамдар, қазір осы коронавирусқа ұшырап жатқандардың көбісі осы қазақ тілін мына деңгейлік жерде сөз алмаған, осы өзіне сондай теріс сөзбен неғып жатқан, қазір осыған сол теріс сөздің бәрі көрінеді. Енді осы сол теріс сөзге айтып жатқан қазір осы аруағың шерік серіп деп жатқандар, осылардың бәрі мен денесінің бәрі көгеріп кетеді өлген кезде. Осыны зерттеп көруге болады. Мысалы масқапшыларың болсын, мейлі сен намаз оқымақты тағы қылсаң да, бұл сөз деген құдірет қой. Осындай жаңағы зерттеуден мына дененің көгеруінің өзі мәні. Осындай жағдай енді қазір тағы да не бастады. Осымен бірге ана бас ауруды көрсетіп жатырып, ана мен бір еркекті көрсетіп жатып, басының бәрі ана кәдімгі бұрында сары ауру деген жара болған, сары жара дейді да бала кезімізде болды. Ана дененің бәрі ол жұғатын тұғын. Осы бала кезімізде мен соны есімде қалды, сары жара болды. Ана сары жара басып кетті. Торсылдақ емес пе? Торсылдақ дей ма, сары жара бүйтіп адам денесінде жара басып кететін да. Сөйтіп ол жұғатын тұғын. Сондай мына басқа сары жара пайда болады екен да, әсіресе мына еркектерге жұғады. Қазір жалаң бас тақыр шашын алдырып тастап халық қарнына жөндер ғой. Міне осылардың ана арыс ауыт жоғынан осындай шығынды. Міне қазір енді бұл жараның да сонда әрбір аурудың өзінің сөзбен байланысты, мінезбен байланысты барлық өзінің бір себебі бар. Сондықтан сөз түзелді елім сен түзел деген ол тек қана бір емес, мына дұрыс сөйлеу біздің денсаушылығымыз, иманымыз, біздің ақылымыз бәрі келген кезде сол ана дұрыс сөз сөйлеуге келіп тіріледі мінекей ақылменен. Ал енді ауру адамнан сау сөз шықпайды ешқашан да. Ауру адам сау сөз шықпайды. Әйтеуір бір байқамай сол ана өрісін бұзып алып отырады, сол күнәдан пайда болады. Осыны ескеріңіздер. Қайырлы таң. Киіз үйді көрдім. Жаңағы киіз үй құрылып жатыр көз алдымда. Оның уығын жоғары биікке көтереді де қайтып сол құрастырады. Соны көрдім. Мен кейін төрт бұрышты көрдім. Төрт бұрыштың ішінде ромбик.
Önüm gün ülkün alıp beytirikti gördüm. Beytirikke zer salıp karasam, her bir japraktın ornalasuunun özü Kazak'tın oyularına geledi eken. Kurulumunun bäri. Jakındaganda jakınıraq kelip karasan japrak eken. Al alıstan karaganda jañağa Kazak'tın oyuları bolıp göründü. İman japrak degen sol ya. Dürüs bol endi osın bäri sizin bağlarında kaz körüp atkan, her gün alıp atkan tikili tağdırlarımın baylansı iman degen ayna. Sol sizlerdin mına imandarınızga сол бейнелене мына қандай өз. Ал енді анау жалпы халық елдің тағдыры туралы нелер олар оны бөлекше көрінемен келіп. Ол сосын көбінесе сөзбен түсінікпен келеді. Жаңадай мына қазіргі енді осындай бейне сол өзің тағдырың арқылы көресің де. Әркім өзің тағдырын жүзу арқылы. Соған енді қазір Симон Майкотан себеп енді осы маңдай көзді туралы мына әсіресе шетелдің нелер осы қызға бастайды. Бұны кезінде айтып келді мына Кротовый нара деп сақырды дәлелдеп кеткен, параллельный мир деп кеткен, ол кезінде мына Пифагорда, Омар Хайамда екі түзу сызық, екі қосар сызық бір-бірімен ешқашанда қиылыспайды дегенді. Соны Омар Хайам оны қиысады деп соны неде математика дәлелдеген. Екі қосар сызық бір-бірімен қашанда қиысады деп. Оның бәрі неге енді қосасы? Осының бәрі мына жаратылыстан табиғат алған заңдылық қой, қуаттардың заңдылығы. Міне қазіргі біздің сол дені Құранда тұр. Құранның бәрін айтқан Құранда өзің сонда сол тоқсатын аттар. Соның бірі мысалы 6-шы сүре 111-ші санда тұр. Сонда осының теоремасы тұр. Яғни бір замандар келеді, Мұхаммедтен сұраған ғой, ел Мұхаммед пайғамбардан. Ол қашан деген кезде мен осы сен санап жүргендей сұрайды деп, өте жақын деп айтты дейді да. Өте жақын, ондай мезгіл деген. Сондай мезгілдер керек деген ғой, қиылысатын екі қосарсын. Яғни тылсым менен адамдардың. Ол үнемі біздің ата-бабаларымыз өмір сүргенде бұндай жағдай бола бермеген. Бұндай мезгілдер келген жалпы халыққа ол бір ескертумен ба, сондай айтпесе Пирғауын да кезінде бәріне де осындай аян берсе тылсымнан қиналсаң ол өзі халық құтқарылады ғой. Ондай болмаған енді осы заман қазір соған келіп тұр тоғысып тұр. Яғни тылсымменен кездесу маңдай көзі. Міне екі сызық, яғни тылсым өмірменен біздің өміріміздің дүниетіршілігімен екеуі маңдай көз арқылы қиысып тұр бізге. Сол қиысатында ана жаңағы сіздің көріп отырған ромбик. Міне ромбик арқылы. Сосын ұрым сүресі арқылы. Ұрым, ромбик. Бұнда әлі маңдай көз толық біз әлі шешкен жоқ бұл, соны қалды бұл да. Ал, Жәкен. Ана күннің көзі түсіп жер сарғайып кеткен ба, шөп іштеңе көрінбейді, жер шатынап жарылып жатыр. Қуаншылық ба, иә. Әлемде қуаншылық ба, дұрыс. Осындай көрдім. Содан кейін арбамен кісілер жүр ме, былай бірдеңе сондай. Енді осы көрдіңіз ба, бұның бәрі тағы неге мен байланысты. Көбінесе біз осындай мына өзіміздің қазір мысалы жастардың мына маңдай көз басшылығы осындай тылсым тазалығы ол мына қол еңбегімен байланысты. Қол еңбегін өнер қимылдатқан сайын осындай адам өз жаны өседі, тазара береді. Ол жастарға тән, әйел адамдарға да саусақ қимылдау керек, мейлі ғана саусақ қимыл. Ал енді үлкен еркек жағынан біздер енді қуат жұмсадық қой. Сондықтан кейіннен маған түскен осы енді қуатыңды үнем деп, ана сен ана ауыр жұмыстың бәріне не қыла берме деп маған тыйым салды да. Сөйтіп ол неге десем, сонда мен сол бір қалыпта қуатты болатында енді менің қалған қуатымды не істеймін? Мен қуатымды сол намазым бар, оразам бар, нем бар, соған жұмсауым керек екен да. Сөйтіп тұрды да, сөйтіп маған нәпіл түсті. Нәпіл оқисың деді. Яғни мен 6 рет оқитын болдым, сөйтіп 7 рет оқитын болдым, сөйтіп 8-ге шықты. 8 рет мен қазір ол тұрақты түрде намаз оқ. Сол енді жылына 1 рет, 2 рет мүмкін нәпілден, енді жолда жүрген кезде нәпілден ғана сүрінемін де, қалған енді намаздар түгендеймін. Сол не, ол деген не? Түнде ұйқыны мен 2 рет бөлемін деп тұрды. 2 рет. Сол 2 рет бөлінбеген уақыттарда менде осындай жаңағы бір адамдағы бір төменгі қалбаққа түсіп кететінін байқаймын да. Ана ұйқы, ұйқыны үнемі. Сізде мысалы қазір
Onda yok. Siz Tanrı'nın özüne de kıynalıp durasın. Bunun da o uykunu el jeğinden yoksun. Uykunu jeğinden. Uykunu jeğinden degen bırak da sol Kur'an'da aytkan. Ey Muhammed sen kündüz köp jumsın bar. Tünde tur. Nabil okun degen de. Nefsine kolay degen. Nefsin degen. Ana kadirge tırakta. Bul da bir ne koy adamın? Energetikalı kuattın bir kutu. Tırak tıstavu için önemi sol nabildi suya adet kılı görüp tünde bir et bosa da. Мен сонын алында қыстың күндері ойланып сосын, неге болды мен 9 рет оқымаймын дедім да? 9 ретті бастаған кезде, қайдам сағат та шырылдамайды, ұйықтап қалатын болдым да? Сосын барып қойдым, сөйтсем онда Алланың хикметі артық жасауға тағы да болмайды. Берілген нәрсенің өлшемін. Мен уақытым бар ғой қыстың күнін қайтем, мен 9 рет оқымаймын ба, мен толтырайын деп, сөйтсем ол да, масхабтың қазына сен намазбен толтырасың, мен осының бәрі қате нәрсе. Құдай өзі бұйырған, мен ғана жүруді үйрену керек та. Sen ana pelin evli ol. Bu soğan bir genç adam. Sonuçtan kazır, ben sizi zorlayamayın, siz 8 lirik namaz oku de. Olmayın. Her gün gözün gözün. Bırak, tündüye tırıp namaz oku, o her gün gözün. Kur'an'da durun. Tündüye tırıp, bir rit namaz oku, o kendi takvalıkka çıkan, vakit var, aytu, kündüz. Buna jastarga indi, kündüz jumısı var, kıyıksı ol kerip. Bu olmaydı ikken oğlarla can. Sen tündüye tırıp namaz oku de. Ha siz ne isteyiz indi? Zeynettik adamısın, ne korun ba? Sana adam özünde özün kamşılan böyle basındayım. Biz için namazın böyle zor al. Keşke bir akıda tamak işlem, tanerten su işlem. İlk maza yatmında. Ol dürüst koy, ol jaksa, sonu mengeri varsınlar, ol kerek. Bir ak mezgül tamak işip, kaz kuat solay, neğen dürüst. Olgan biz maktanatın tüğümünü. Бала кезіміздің өзінде де екі ақ мезгіл, бір ақ мезгіл тамақ ішетін еді. Біздің бала кезім есімде қалды ғой. Себебі таңертең шай ішеді, таңертең тамақ ішеді, кейде ұйықтады да. Мен әкем де өзім сосын кешке бір ақ отырып ет асылады, не бар. Түскі тамақ дегенде біз шай болмаса, мектептен келеді шай ондай тамақ ішу деген жоқ. Кейіннен барып, белгі уақыттарға келгеннен кейін барып түскі тамақ деген пайда болды да. Сөйте-сөйте енді түскі тамақ ішемесең өліп қалатындай бір қақпай болды. Я шында түскі тамақ. Енді қой баққан адам ешқашан да сен түскі тамақ ішпейді ғой. Малды соңында жүрген адам ешқашан да түскі тамақ ішпейді. Бұл қазақ халқында түскі тамақ деген болмаған бұрынғы уақытта. Осы кейінгі мына кеңес үкіметінде мен бала кезімде білем, сол мынау 60-65 сол жылдардан бастап, сол 70-ке қарай сол кезде бастады түскі тамақ міндетті. Сөйте-сөйте 4-ші күні балық жеу деген болды. Ол жақсы енді бірақ. Төртінші күні балық күні тұрған. Бүкіл ненің бәрінде төртінші күні балық тұрады. Барлық асханаларда бар нені балық беретін ресторанға дейін. Балықтың күні. Пайдалды оған. Ассалаумағалейкум. Мына қарпық тауларында дейді. Мына кезінде түркілер жүріп жеткен жер екен. Сол жерде мына жазулар тығылған екен. Көп жазба тығылып қалған еді. Кейін солай тағы шығады деп кейін. Сосын оны қазіргі мына бұлғарлар еді, болгарлар болды. Бұлғарлар деп келді. Соны сол жерде де түркілер жүрген екен. Соның кезінде сол жерге мына жапсарлас үй салып тұрған екен кезінде. Жапсарлас түркілер мекендеген екен. Сол жерде де бұлар мекендегенде қазіргі Қазақстанда өсіп жатқан алабута деген өсімдікті сол жақтан алып келген екен. Жақты өскен екен негізі. Соны жазып айтады, бұл шөптің несі пайдасы кезінде жоқта жүргенде жараларды, жаңа жараланған адамдарды осы шөппен жаңа не қып, енді соны жара таңғанда тез пайдаланып, осы кейін сосына осыны кептіріп алып береді екен. Кептіріп алып, кептіріп. Соны айтып, оны енді алабұта келген, бірақ жара көбейді, соған сосы алабұтаны пайдаланған, соны жаңа айтып отырды. Қазір енді сол емдік қасиетке соны кезінде пайдаланған дейді, соны қазір ешкім жаңа пайдаланбайды, ұмытып кеткен ба солай. Соны сол түркі даласында сол түркілер кезінде сол жерде мекендеген, сол кейін сол қазір дейді, енді сол кейін осы болғарлардың ішінен дейді, болғарлардың сол түркілердің жаңағы несін, жаңағы бұрынғы түркілердің сөз ескі несі бар ғой, жаңағы тілі. Соны айтатын адамдар шығады дейді, табылады дейді, шығады арасында дейді, түркісіндер пайда болады. Енді осы көрдіңіз ба, қазір бұның бәрі неден пайда болып жатыр? Бұның бәрі бізде қазір болмаған нәрсе мүмкін емес. Қазір барлық оқиғалар әйтеуір әлем халқында осы қайталанған қазір болып жатқан жағдайлар. Сосын қазір біздің қаншана осының бәрі біліммен алды, бәрі дәлелденді дегенмен де оның нақты дерегі жоқ.
Ол айтады да, ол жоғалды дейді. Осы мына өтірік нәрсе. Құдай осы қазіргі біздің айтып отқан нәрсеміздің тарихымыз болсын, біл қандай нәрсесін, оның дәлелі бар. Дәлелін Құдай өзі. Ең жоқ дегеннің өзіне енді халық соң кетті, оның дәлелі сол нәрсені жасаған сол нәрсенің соның өзін егесін сөйлетеді. Оны қалай айтқан? Хайуандарды да сөйлетем дегенде, хайуандарды. Хайуандар сендердің адасқандарың дұрыс емесігін айтады деген өзі астары тұр ғой Құранда. Енді хайуанды Алла Тағала сөйлете алған кезде, сонда біздің сол ғана тұрған ата-бабаларымыз соның бәрі жоғалып кетті, олар сөйлемейді деген ғой. Ол жар рас, біреу дозақта жатыр, біреу бір қытын жатыр, ол біреу мүмкін ұқсат бермеген сендерге уақытша тұрақ бар деген. Я болса, сендерді білетін өмірден, білмейтін өмірден қорына қайтарамын деген, білмейтін өмірде. Яғни хабар ошан бере алмайсың, солдан шығып. Қазір мақсат сол Құран арқылы енді сөйтіп аршып алу, солардан дерек кере бастайды. Біздің мақсат міне осының бәрі ертең ашылады. Мына оп еп дегеннің өзі қазақтың ол біздің ел таңбалы алфавитіміз екені де дәлелденеді. Енді қазір біз латын таңбасы деп бәрін деп отқанда ертең бұның бәрі масқара болады, себебі соны орыстар кеше Шыңғыс хан дәлелдегендей, ертең оның бәрі кітабы тұр, Сауран қаласында оның кітабы жатыр. Ертең үш мына Бейжіңде, Петербургте, сосын Стамбулда сол кітаптар бар, ана ұрыны жазуың ішінде деген келді. Ал негізі кітап отырар кітапханасында тұр. Яғни біздің традиция екенін ол әлемге, ол Матвей де емес, ол Осман түрік тайпасының 550 жылғы пайдаланған екен. Сол мұрағаттар табылады ғой, кітап деген сол. Бұрынғы сол ана Қарпы тауында тығылған сол кітаптар табылған кезде, сол кездегі осы кездегі қазақтың осының кезінден біз латын таңбасынан біз осындай болған осылардың бәрі масқара болады. Міне Құдайдың бұл да бір хикметі. Яғни енді қазір сол масқара болмасын деп айттырмады ғой, сонда көніп жатқан жоқ қой. Көніп жатқан жоқ. Сонда да кәдімгі яғни ой жорушылар құрсын дейді. Өз ойын өздері тәңір қылып алған. Ана көрдің ба, ой жүрейді да, мына пәлен қылу керек дейді, тәңір керек дейді. Алладан басқа тәңір жоқ деген сөз, ойды Алла ғана жаратты. Тәңірлік қуат барлық нәрсе ойға келіп тіреледі. Ғылым да ойдан пайда болады, ал сонда ол ой деген сөз Алланың үнсіз тілі. Ой деген сөз судың буы, ненің сөздің буы, соны інжілде айтқан. Баста сөз еді деген. Сөз Құдайда болды деген. Сөз Құдайда болды деген. Сол құрын сөз Құдайда болды, онан сол бу шықты деген. Осындай мына Күнжілдің өзінің осындай. Сол мына қазір енді тағы деген екі аралықтағы нәрселерді тегі бостан бос жаратқан жоқым. Оншық үшін жарат, оншық болатын болса Алла өзінің қасына жаратып алар деген де. Екі аралықты көк пен жердің арасын теріс ойлардан жараттым дейді. Осының бәрі дәлелденіп қойған, қазір айтсаңдар шошып кетесіз, бұл исламда жоқ дейді. Ал енді осының бәрін әл-фараби атамыз бар, ғұламалардың бәрі вакуум деп дайындап кеткен. Вакуум деген сөз теріс ой, бос кеңістік. Біздің ішімізде де сондай теріс ойлардан вакуумдер пайда болады. Яғни бос кеңістіктер. Сол бос кеңістіктерге не тартылады енді? Ана қаралықтар сол бос кеңістікке қарай тартылады. Енді соны жақпай, оның орнына нұр келмейді. Сонда адамдарды күнәнден жараттым деген сөз, бізде мына бос кеңістіксіз неғыламыз, оның бәрі ана қара қуаттар болады. Сол бос кеңіс қара қуатты біз сонда жағамыз сол қуаттарды. Калория дейді. Біздің отынымыз сол, біздің өмірлік қуатымыз сол соны. Соны мына қара қатын дегенде қара қатын, қазақтың неғыласың шариғатын үзіп жұлқып алып жүр қанағатын деп Абай атамыз айтқан кезде, ана әйелдер жалаңаш жүрсе, әйелдер не болса, соны әйелдерде бос кеңіс соң бәрі алатта тонаған қаралыққа толып қалады, сол қарағатын деген сол кәдім. Қазір етек басылық дегенде ана біздің денеміздегі қара қуаттарды, бос кеңістерді нұрменен толтырудың орнына біз енді соны ашып қоямыз да, оған келеді де кәдімгі жаппай лақ қояды да кіріп алады. Адам құрттауы, жаңағы қарайып, кәдімгі өкпенің қаралық болып кетуі міне сол. Ана денедегі бос кеңіс. Ал сол сол қаралықтар қамшымен ұрып шығарған кезде соған лайықты дереу сауабын жасап отыру керек. Соған лайықты дереу Алладан нұр алып тұру керек. Міне. Құран оқу керек. Иә, енді Құранменен оның бәрін Құранмен толтырып қою керек.
Қана бізге қазір Құранды оқу деген, біз дінін босып отырған жануарды. Соң Құранмен толтырып қою керек. Бірақ біз ернеміз оқуға. Құранды оқу ернеміз, ана ернеміз, мына ернеміз. Жа, сіздің айтып отқан сол ораза ұстаудың өзі ашыққан кезде ананың бәрі жағып атсыз ғой соның бәрін енді. Бірақ енді соны жағып отырып оны мақтануға болмайды. Мен жақты мен болын. Ол оған нұрлану үшін үнемі зираттап тұру керек, үнемі Құранды оқып тұру керек. Мінекі сондықтан оны сол іздену керек. Сосын енді дұрыс сөз шығару керек. Сен дұрыс сөз айтпайтын болсаң, дұрыс сөз айтпайтын болсаң, ал шығып отыр. Онда Алладан не сұрайсың деген. Міне, соны Абай атамыздан сөз майданына түсіп шыңдалмай деп. Ал көбіз қазір ауруларының жазылмай жатқан себебі бәрі зираттап отыр, қатым Құран шығады. Мына сараңдық іштеме айтпайды басынан. Алланың хикметін берген хикметін мадақ айналдырмайды. Мадақ Аллаға тән деген да. А біз мадақ не? Біз Ханафи мазхабында жүргенімізге мақтанамыз. Сонда кімді мақтан? Құдайымыз Ханафи болып кетті бізге. Немесе біз пірге қол бергенге мақтанамыз. Көрдің бе мені? Ата жолында да сөйтіп мақтанамын. Оны мен әрбақ қолдайды деп. Құдайды мақтау керек. Құдайдың берген хикметін, Құдайдың берген бізге өзінің жаңағы тұрған тапсырмаласын орындап, осы арқылы хикметін сез деп. Ал Нұрмағамбет. Қарпық тауы демекші, анау қап тауы, қаптың тауы деген сөз бар ғой қазақта. Сол ана Кавказ тауын солай айтты мекен деген ой келді маған. Бұрын қазақтар. Қарпық тауы сол қой енді ана Альпі ғой. Қарпық тауын Альпі, оны Альпіден келді. Альпі тауын Алып тау деген болар. Алып тау, иә, Алып тау деген ғой, Қарпық тау деген сол Қарпық деген Альпі негізі. Кеудегенені ма тау дегенені ол асулар дегенде олардың бәрі жабық тұр. Маған көрсетті Аралдың тұсында Ескендір, Александр Македон, Ескендір Зұлқарнайдың жауып кеткен міне осы маңайды көрсетті Аралдың көтіп баратқан кезде Аралдың тұсында Әзірженға өтетін сол жерде мына жер Жоңғар қақпасы сияқты екінші қақпа болған. Сол жерде мына жер айналып тұрған кезде бізде Қызылғым, Қарағым деген керемет бақша болған кезінде. Ана сосын мына сонда кезінде алып адамдар болған. Ана алып дегеннің өзінің басынан шығады да енді Альптаудың. Алып адамдар болған сонда ана маған көрсетіп Сырдарияны қолдемен қазғанда олар бір трактор сияқты немен. Мына Сырдарияны қазып дейді да. Білмеймін енді оны енді қалай болды оны мен өзім ақыл жеткен жоқ оны. Соны дейді енді Құранда тұр ғой ол қиям бір уақыттарда келеді де сол екі орта ашылады. Ашылған кезде кәдімгі жердің беті айналады нәсілдер. Қазір біз дайын емеспіз. Сонда кейін біздің ұрпақтарымызға оқимын ана арабтық нәсілдер бәрі біздермен айналады бүкіл бұрынғы ана оянған кезде. Сонда ана балдарға нәсілдер шабуыл жасайды қазір соған дайындық жүріп жатыр. Қазақ халқы өзінің тілін, ділін бәрін қолданылғанда біз ең жоғарғы дәрежедегі соны қортушы халықпыз, дайындаушы. Біз ақыл өндіруші халықпыз. Бір керінше қазір бізді алыста рухани тұрғыда бізді құлдыққа байлап қойды әлемнің несіне. Ана арабтығыне рухани тұрғына біз байлап отырмыз, орысқа байлап отырмыз. Айналып тұрғанда қазақ халқын еркіндік алған жоқ. Еркіндік алмайтын, бізге еркіндік бермейтін деп осы ата жолын соттап, соғысып жатқан өз ішімізден осын опасыздар айтқан кезде. Олар қаяқтан келді? Олар сол бұрынғы нәсілдер қайталанып жатыр. Сол нәсілдер. Ана арас. Ертең оған күлуге болмайды. Ертең біз де сондай болып келеміз. Қазір керемет біз. Құдайды танығышпыз. А ертең бір замандардың өмірі келген кезде сол нәсілдерден қоса ала келеміз де, соның ықпалына түсіп кетуіміз қажет. Себебі енді келесі өмірінде саған осының жауабын беруге береді кейбіреулер. Яғни саған бір керемет жүрген жеріңде тек бай, байлықтың бәрін табатын сондай нәрсе беруі мүмкін. Сен білімге құштарлық болуы мүмкін. Сондай Алла тағала сыйын береді. Сол сыйын берген кезде біз тағы Құдайды ұмытып кетеміз. Сосын кеше Жамбыл аға ана сүбелі сүйегі үлестірді дастарханда деді ғой. Сонда бір ой келген маған әлі. Құдай дастарханнан сыбаға үлестіру деген бір ой келген. Бүгін жазғаным өзге жұрттікі таңсық боп, өзіміздікін өзіміз мансұқтап, дәстүрімізді айырбастап жібердік, бөгде құндылыққа құлай сап. Шұғылалы мәдениет жаратқан, өркениеті дүниені қаратқан, бай мәдениетті бір қауым неліктен мұнша
чатқыр жылаған. Жалғыза берсе ондай жаттасу, үлкен қателік адасу, қалайда ес жию қажет енді, өз дәстүрімен жандасу. Не дұрыс, өз дәстүрімен жандасу. Енді бұлың бәрі енді кейін зерттеледі ғой, сенің ғана сөзінде біраз нәрселер тіріліп атыр сөздер. Ол да жақсы, енді сенің мына Қытайдың дағы мына қазақтардың сөйлеу мәдениетімен әкеп, қазір осын қосып атқаның оның өзі үлкен бір, әрі қарай ізіне берсең әрінші, ал қаулы болсын.